Өткен жылы алименттен жалтарған 316 азамат қылмыстық жауапкершілікке тартылған. Қазір 8 мыңға жуық борышкерден қарызды өндіріп алу жұмыстары созылып барады. Бұл туралы үкімет сағатында әділет министрі Қанат Мусин мәлімдеді. Жалпы елімізде алиментті өндіріп алуда олқылықтар көп. Сот орындаушылардың әрекетіне қатысты шағымдар да жетіп артылады. Алимент төлемей бас бостандығынан айырылғандардан бөлек өткен жылы 6 мыңға жуық азамат әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Демек қарызды өндіріп алуда олқылықтар көп. Бастысы заң шикі, борышкерлердің қарызды төлеуге жағдайы жоқ. Тағы бір проблема, көптеген қарыз ұйымдары автоматтандырылған ақпарат жүйесіне қосылмаған. Из всех 27 банков. Елдегі 27 банктің тек 14-і ғана ақпарат алмасу жүйесіне қосылған. Бұл шоттарды бұғаттауға қатысты. Сонымен қатар автокөлікке тыйым салу немесе оны алып тастау және жүргізуші куәлігін пайдалануды шектеу мәселелері бойынша Ішкі істер министрлігімен интеграция жоқ. Алиментті өндіріп алу күрделі жұмыс. Сот орындаушылар тарапынан шыдамдылық пен төзімділік қажет. Дегенмен олардың заңды белден басатын әрекеттеріне шағымдар азаймай отыр. Соңғы 3 жылда арыз шағымның саны 10-нан асып кеткен. Статистика бойынша соттарға түскен әкімшілік талап арыздардың арасында ең көбі осы сот орындаушыларының әрекеттері мен әрекетсіздіктеріне қатысты. Соңғы 9 айда тұтастай алғанда республика бойынша 6000-нан астам осындай талап арыз түскен. Өткен жылы жүктелген міндетін орындамаған 19 жеке сот орындаушы лицензиясынан айырылған. Тиісті палата басшысы 2017 жылға дейін лицензия алу жеңіл болды деп отыр. Сол кезде білімі жоқ немесе бұл салада жұмыс істемеген азаматтар көп тартылған. Қазір лицензия беру тетіктері қатаңдатылып отыр. Заң бойынша лицензия күшін жойылған сот орындаушы 3 жылдан кейін қайтадан лицензия алуға қақысы бар. Сол себептен ойлану керек. 3 жыл мүмкін аш шығар, мүмкін лицензиясын айырылған сот орындаушы екінші рет палатаға кірмейді деп заң қабылдау керек. Алимент төлемеудің айласы көп. Кейбір борышкерлер жұмысқа орналасқанда келісім шарт рәсімдемейді. Тексере қалса жұмыссыз болып шыға келеді. Бұл кәсіпкер үшін де тиімді. Артық салық төлемейді, зейнетақы қорына ақша аудармайды. Это тоже проблема. Бұл да үлкен мәселе. Ешқандай құжат рәсімдемей жұмыс күшін тарту кәсіпкер үшін тиімді. Сондықтан осындай жолмен азаматтарды жұмысқа алатындарды жазалауды қатаңдату керек деп ойлаймын. Осыған қатысты заңнамалық тетіктерді де қарастыру қажет. Тараптарға тиісті хабарлама жіберу тетіктерін де жетілдіру керек. Мысалы, SMS хабарламалар борышкерге немесе өндіріп алушыға жетпеуі де мүмкін. Ал пошта арқылы хабарлама жіберу ұзақ уақыт алады. Оның үстіне қызмет ақылы шамамен 400 теңге. Бұл ретте министр болашақта әр азаматқа электронды пошта ашу ұтымды болар деп отыр. Жиында алимент қорын құрайық деген де ұсыныс айтылды. Бұл әлемдік тәжірибеде бар. Әкесі алимент төлемесе, ақшаны мемлекет береді. Должен быть создан алиментный фонд. Алимент қорын құру керек. Францияда осы бастама өз жемісін беріп отыр. Борышкер 3 айдан артық алимент төлемесе, балаға қордан ақша беріледі. Артынан ол ақшаны борышкерден өндіріп алады. Бұл проблеманы шешу үшін мемлекетте қажетті тетіктер бар деп ойлаймын. Әділет министрі ұсынысты қолдаған жоқ. Ата-ананың міндетін мемлекетке ысырып тастау әділетсіздік дейді. Оның үстіне мұндай қор борышкерді жауапкершіліктен жұрдай етеді. Қалай болғанда да қарызды өндіріп алу тетіктерін жылдам жетілдіру қажет. Қазір министрлік барлық олқылықтарды ескеріп, мәжбүрлеп орындату туралы заң жобасын әзірлеп жатыр.